Кеш жарық Тәлім ТВ арнасының көрермендері эфирде маңызды мәселе. Біз тікелей эфирдеміз. Бүгінгі біздің қозғайтын тақырыбымыз «Ата-анамды қолыма алғайын десем» деп аталады. Расымен де қазіргі адамдардың проблемасы, қазіргі ер адамдардың әсіресе проблемасы осы. Ата-анасын қолына алайын десе түрлі кедергілер бар. Ата-анасы ауылын тастап қалаға көшкісі келмейді, не болмаса әйелімен ененің арасындағы кикілжің себеп болып жатады. Енді осы орайда бізге арнайы мамандарымыз келіп отыр. Сіздерді таныстырып өтейін. İslam tanışı Ернар Шалғымбаев мырза және де психолог Ардақ Омарова ханым. Қош келдіңіздер. Жалпы ең алдымен тақырыпқа кірмес бұрын бұған дейінгі мәселені қозғап өтейікші. Қазіргі қыздардың басым көпшілігі мына тұрмысқа дейінгі, тұрмыс құрғалы жатқан қыздар, не болмаса тұрмысқа шыққан жас келіндер бірден ата-енеммен тұрмаймын деген талап қойып жатады. Ya, еркіндікті қалайды, не болмаса басқа да себептермен деген сияқты. Бұған енді қалай ойлайсыздар, не себеп болуы мүмкін ата-енемен тұрғысы келмейтіндігіне? Психологиялық тұрғыдан айтып кетейін е оны. Бұның барлығы, мен ойымша, ол қыз баланың өзінің отбасында көрген тәлім-тәрбиесі. Ол қыз қалтыып, енді бойжетіп келе жатқан кезде анасы жаңағы үй жинауды үйретсе де, тамақ істеуді үйретсе де, ертең өзіңе керек болады деген сияқты жақсы жағын айтпай, көбісі жаңағы тұрмысқа шыққан соңғы өмірді бір әсіресе енені бір қалай айтсам бір қорқынышты бабай ұқсатып көрсетеді да, сол кішкене дұрыс емес, себебі ертең енең саған тым істей алмайды екенсің деп айтады деген сияқты жаңағы нәрселерді айтпаған дұрысырақ та. Себебі жаңағы жаман образбен келмей жатып, қыз ол жаққа бармай жатып, тұрмысқа шықпай жатып, уже ене деген жаңағы күн бермейтін, тисетін, әр істеген нәрсені жақтырмай отыратын адам ол сондай деген ой қалыптасады. Сол ой қалыптаспас үшін үйде уже және де өзінің анасының жаңағы енесімен қарым-қатынасы қатты әсер етеді қыз балаларға. Ол көріп өседі. Анасы енесі туралы не айтады, екеуі қандай қарым-қатынаста, соның бәрін көріп жүрген қыз бала уже түйсігінде түйе береді соның барлығын. Ол бармай жатып, тұрмысқа шықпай жатып, уже жаңағы ұстанымдар дейді ғой, программирование, иә, мида программирование жүреді да. Ол уже тұрмысқа шыққан кезде қашан мен енем маған тиеді екен, қашан істеген нәрсемді жақтырмайды екен деп уже дайындалып күтіп жүреді. Ондай болмауы да мүмкін ғой. Сондықтан кішкене қыз балаларға тәрбиені басқа жағынан берген дұрыс. Демек, ұяда не көрсе, шыққанда соны біледі деген мәселе ғой, бұл жерде. Қалай жеткізеді да, ене деген қандай адам, кім дегенді әдемілеп жеткізу керек та, ол саған көмектесетін адам ертең, қамқор болады саған, ол сенімен сырлас болады деген сияқты басқаша жеткізу керек. И өзінің енесіне деген қарым-қатынасын жаңа қызының көзінше жаңағы жаман жағынан көрсетпеу керек. Түсінікті, жақсы. Ерке, осы тұрғыда шариғи көзқарасыңыз қалай? Шариғатымыз не дейді? Шариғат бойынша енді ата-анаға деген құрмет ол үлкен құшлықтардың бірі. Және де Алла тағала деген мойынсұнудан кейінгі тұратын бірден бір құшлықтың бірі. Яғни хадистер бойынша айтылады, ата-анаға деген құрмет жәннәттің есігінің бірі дейді. Пайғамбар сонсын айтады ғой, кімде кімнің әке шешесі үлкен жасқа жетіп сол баласы қартқа қадам басса, қартқа қадам бас және де соларың балдары жәннәтке кірмесе мұрыны құрсын дейді. Бірақ рохима анфу имриин деп келеді хадисте. Ол дегеніміз анау мұрыны топырақ ескесін деген сияқты мағынада келеді. Яғни өте үлкен проблемаға ұшырап кедейліктің көкесін көрсін деген сөз. Яғни берекесіз өмір өтсін деген сөз. Сол себепті әке шешеге деген құрмет ол өте үлкен құрмет және де әр баланың парызы ол. Сол себепті бұл жерде мен ойымша осы мәселеге құлшылық тұрғыдан қарастыру керек, қарау керек. Яғни тек бір жақты емес, басқа жағынан. Яғни сол әке шешеден күтпей Алладан күту керек та ақыры. Яғни сауап болады деп мойынсыну керек, солардың айтқанын істеп. Яғни шариғаттың төңірегінде ғой енді жалпы. Қазір енді бұл ата-анаға деген құрметке келе жатармыз. Тәрбиеден басталып жатыр ғой енді бұл жерде. Мысалы көп қыздардан неге деп сұрасаң, жаңағы енеммен тұрғым келмейді неге десең, еркіндікті қалайды.
еркін өмір сүргің келеді, жаңағы айдейтін әже қойдейтін қожа жоқ деген сияқты мәселе ғой. Енді осы тұрғыда психологиялық жағынан алып қарайтын болсақ, неге еркіндікті аңсап тұрады қыз? Демек ол үйінде әбден қысым көрген ба? Немесе басқа да жағдайлар себеп болуы мүмкін бе? Жаңағы мен айтып өткендей, өзінің анасының енесімен қарым-қатынасын көргеннен қыз бала уже түйсігіне түйе береді. Мысалы үшін анасы жаңа ене туралы енең ертең еш нәрсе үйретпеген екен деп айтады. Қолынан еш нәрсе келмейді екен деп айтады деген сияқты әңгімелер болған соң қыз бала уже ойлайды. Мен күйеуге тиген соң мен ене мені қыспақ қалады деген сияқты. Ал бөлек тұрсам, жаңа еркіндікте өмір сүрем, маған ешкім тиіспейді деген. Жаңа безопасность қой, адамның ең бірінші несі қалай қауіпсіздігін ойлайды да. Ал негізінде ене деген енді қорқынышты нәрсе емес. Оны анасы просто дұрыстап жаңағыдай алға қадам баса бастаған кезде, уже жаңа өмірге қадам басқан кезде міндетті түрде оны жақсы жағынан түсіндіре білу керек. Енді ол көбінесе енелер енді жаңағы ол жақтан білім ешкім айтып үйреткен жоқ, өздерінің енесінің қандай тәрбиесі болды, соны жай ғана жасап жүргендік болмаса енелер жамандық ойлап ешкім енесіне ол да ана ғой дейсіз. Иә, келініне ешкім жамандық ойлап тиіспейді де. Оны просто жастар басқаша қабылдайды. Енді мысалы бір сұрақ қояйыншы, ата-анамен тұрасыздар ма өзіңіз? Қазір жоқ. Сіз ше? Әр қалай болып тұрады, үш ұлымыз үйде. Әкешеміз әр үйде әртүрлі тұрады, әр уақытта. Жаңағы өздеріңіз алып кеп, бірақ та сіздің үйде деген сияқты. Иә, өздері таңдайды ғой, өздері еркін ғой олар енді. Өздері таңдайды. Қашан келем десе де есік ашық, қашан кетем десе де есік ашық. Енді келіп кетіп жүрген адамдар, үлкен кісілер болса да әлі өздерімен өздері еркін жүрген адамдар ғой, құдайға шүкір. Негіз ата-анаңыз қалада тұрды ма, бұған дейін ауылда болды ма? Енді қалашықта тұрды. Қалашықта тұрды, иә? Қала деп шағын аудан ғой енді. Енді кейбір жағдайда жаңағы ата-анамды қолыма алайын десем, ауылды тастап қалаға көшкісі келмейді дейді кейбір ер азаматтарымыз. Осы мәселеде кедергі болып қиналып жатады да. Не істеген дұрыс? Оны бір алып келудің, көндірудің жолдары бар ма деген сияқты ғой. Өзіңіз қалай алып келдіңіз? Ол енді үлкен бір мәселе үйіміздегі болып жатқан шынымен де. Негізі үлкен кісілер тұрақты өмірді қалайды ғой енді. Жалпы ары бері көш жүрмей, бір жерге үйренген жерлері болады, өздерінің жас көріп қалған көршілері болады, араласатын адамдар болады. Және де жас ұлғайған сайын олар басқа жаққа көшіп, сол жаққа тұрақтану оларға өте қиынға соғады негізі. Енді бұл жерде әкешенің көңілін табу мәселесі ғой енді. Көбінесе енді жастардың айласы немеремен алдайды. Немеремен алдайды көбісі енді. Бірақ білмеймін, бұны негізі үлкен кісілер, немересі бар, келіндері бар, бала шағасы бар адамдарды сұрау керек деп есептеймін негізі. Олардың көңілін табу енді қалай көңілін табу екенін өздері жақсы біледі. Сол кісілерден сұраған дұрыс па деп ойлаймын да негізі. Мысалы сіз қандай кеңес айтқан болар едіңіз? Қалай көңілін тапса? Енді бұл жағынан кеңес үлкен кісілерге кеңес бере алмаймыз ғой. Тек қана бұл жерде қариялардың өз таңдауына беру керек. Себебі ол бір баласымен ата-ана өзі онша тіл табыспайды, онша ыңғайлы емес болады да. Ал бір баласымен бір ерекше жақсы сөйлесе алады, жақсы тіл табыса алады. Ол міндетті түрде үйдің кіші баласы, ортаншы, жаңағы алғашқы туылған үлкені деп бөліп жаруға болмайды. Қай баласымен ата-ананың өзінің қалауы болады, бір бала өзіне жақын болады өзінің. Сол баласымен тұрса, өзіне сол ыңғайлы, комфортты, жайлы болса, сол жерде қалдырған дұрыс. Ол кісілерді жаңағыдай мотивация бере алмайсың, олар ондай возрастта емес, қалада күшті мынандай деп айтатын. Ол кісілерге барлық жақта бірдей бір қара шай болса, таныш өмірі болса, кім көңілін тапса, сол жақсы ол кісілерге. Одан артық ешнәрсе керек жоқ қой ол кісілерге. Көңілін тауып, сыйластық пен құрметті сезінсе, сонда ғана ол кісілер бақытты болады. Керемет, енді жаңа үш баланы мысалы тұңғышы болсын, ортаншысы болмаса кішісі болсын, бөліп жаруға болмайды деп жатсыз ғой енді. Осы тұрғыда кімге жақын ата-анаңыз? Кімге жақын деп айту қиын шығар. Немерелеріне жақын. Жоқ, кімнің үйінде көбірек тұрады дегенім ғой, кімнің үйінде көбірек тұрады. Олардың жеке үйлері бар негізі. Сол үлкен үйде, үлкен шаңырақта өздері жеке тұрады. Қаба бүкіл баласы енді қалада жалпы негізі. Өзіміз қаладамыз. Енді
тұңғышы жақын болады шығар деп ойлаймын, себебі бірінші тұңғышымен көбірек сырласады, көбірек ақылдасады сол кісілермен. Біздің жағдайымыз туралы сол кісілер арқылы біледі, үлкендеріміз арқылы, яғни үйдегі. Әкешеміз сөйтіп үлкендері жақындау шығар деп ойлаймын негізі. Және де сол дұрыс па деп ойлаймын кейде. Үлкен, иә. Бірақ енді қазақ дәстүрінде бір қалыптасқан қағида бар да. Үйде қара шаңырақта үйдің кенжесі болу керек. Сол тұрақтап қалу керек деген мәселе. Енді бұған не дейсіздер? Бұл қатып қалған қағида ма, әлде бұда проблема жоқ па? Дәстүр болып келген мәселе ғой бізге. Кезінде еншісін алып, әр үлкені шығарып жібереді. Еншісін алғандағы енді кезінде мал болса малмен үй шаңырағын беріп, сүйтіп-сүйтіп келіп, соңғы кенжесі қалған кезде ата-ана кенжесімен қалады көбінесе. Себебі бұл кенжесімен енді аз өмір сүріп қалды. Кенжесі енді үлкендерімен, үлкені алдағы 30-40-тарда болса, кенжесі бір 20-15-те болып жатады. Сол себепті енді кенжесінің қызығын көріп бітпеді деген сияқты мәселе ғой мында. Сүйтіп сонымен қалады көбінесе әкешеміз. Ол да дұрыс негізі. Жақсы нәрсе. Толықтыра кетейін. Бұл жерде жаңа қатып қалған қағида жоқ, бірақ жаңағы айтамыз ғой. Кенже баласына бар тәттісін беріп, жаңа үлкендерін балам деп атама, ол кемпір шалдың баласы дейді. Одан кейінгісі туылған кезде атана деген жұмыс жасап, ақша табам, осыларды қалай асырайым деген сияқты көңіл бөлмейді де. Кенжесі туылған кезде атана уже бір жақсы бір жасқа келіп қалған сондай возрастта болады. Бар тәттісін, бар көңілін, вниманиесін барын сол кенжеге береді да, и сол кенжем қолымды алып қасам деген ол ата-ананың өзінде ниет болады. Мен ойлаймын, сол кенже балалар, кенжетайлар, олар жаңағы махаббатқа бөленіп өскен балалар. Ал ортаңғы және ең алғашқы дүниеге келген бірінші балалар, олар жаңағы күресіп, ата-анасының көңілін аулап, жаңағы борец дейді ғой, за внимание, борец за внимание болып өтеді. Сондықтан олар жаңағы ата-ананы үлкендері де алып кеткісі келеді, кішісі де алып қалғысы келеді, сондай талас болады әрине. Бірақ ата-ана өзінің жаңағы өзіне қайсысы жақынырақ, себебі үлкен бала жаңағыдай кемпір шалдың баласы деген сияқты, иә, кіші балаларына жаңағы үлкендеріне білім бере алмай, ең кішісіне барын беріп, білім беріп, осы жақсы жерде жұмыс жасасын, өкіметке қызмет етсін деп қалаға жібереді. Сонымен кейде ортаңғы бала сол сондай қалып қалатын болады. Біздің ата-анамыз ортаңғы баламен тұрады. Біз бәріміз бір қалада тұрғандықтан ата-анамыз бір ана үйде бір апта, мына үйде бір апта жүреді. Шаршамай ма? Жоқ, постоянно енді ортаңғы баланың қолында ғой, қара шаңырақ ортаңғы баланың қолында. Бірақ енді қонақтап жүреді. Бірақ қонаққа барып, айт мейрамында жаңа айттап жүрген қонақ құсап, әр үйге барып, жаңағы хал жағдайын сұрап, немерелерін сүйіп, мауқын басып деген сияқты. Енді бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, рұқсат болса эфирге қосайық. Менің ойымша жалпы қазақ кенже баламан тұрған дұрыс деп айтады, ал менің ойымша үлкен баламан тұрған дұрыс. Себебі үлкен бала ата анасының ізін алып келе жатқан, араласатын кісілердің бәрін білетін бала, үлкен бала, тұңғыш бала. Сондықтан тұңғыш баламан тұрса ата анасының кімдермен араласқанын біліп өскен бала арай сол әдетті, сол халықты жалғастырса деген ойымнан. Өзіңіз қай балаңызбен тұрасыз? Үйде дайынға тап қылып алып барады, ол бала кенже бала өзіңіз қай балаңызбен тұрасыз? Мен қазір өзім тұрыпжатырмын. Үлкен бала қарадаса өліп қалады. Ортаншым әскери қызметте көкшетауда қызметін атқарады, военный адам. Кенже балам астана тұрады, тоже бір ғана комнатный үйлері бар, кішкене қызы бар, не олар любовьта тұрады, не олар қолына қарап отырамын бір комнатқа. Ал ана ортаншы бала әскери қызметте ол көшіп қонып жүреді, оған қалай барамын? Үлкен балам таразда тұрады, қазіргі уақытта үйреп тұрып жатыр. Мен әкесі бар кезде алып қалған деп тұрамын, әкесі қайтып болып кәдімгі бір өзім тұрамын. Жалпы ойлаймын тұңғыш баланың тұрған дұрыс, себебі ата ананың ізін қуып сол.
Жақсы, рахмет. Түсінікті пікіріңізге үлкен рахмет. Әр атаның пікірі. Енді әртүрлі ғой, иә. Үлкен баланы қолда алып қалған, соның қолында тұрған дұрыс деп айтып жатыр. Дегенмен жаңа көрдіңіз ғой, осындай да мәселелер туындайды кейбір отбасыларда. Жаңа барайын десем өздері бір бөлмелі пәтерде тұрады. Бір бөлмелі үйде тұрады, барсам сыймай қалам ба, бір бұрышынан орын таба алмай қалам ба деген сияқты. Осындай себеппен де бармай жатады ата-аналар. Бұндай жағдайда не істесек болады? Енді үйдің таршылығы себеп емес деп ойлаймын. Ата-анаға әрдайым да орын табылады ғой, не болса да. Бір кісі айтады мысалы, ата-анамды қолыма алайын десем, қаражатым жетпейді. Өзім тапқан табысым жаңа бала шағамнан отбасымнан артылмайды. Енді ол кісіні алып келсем, тағы да бір жаңа асқазан қосылып, асырай алмай қалам ба, жетпей қалам ба деп. Керісінше, бұл жерде Алла тағаланың рызық несібесі артып, әр адамның өзінің рызығы бар, несібесімен туады ғой. Сол сияқты саған бір қонақ келсе де өз несібесімен келеді. Бала туса да несібесімен келеді. Демек, әкешең келіп тұрса да несібесімен келеді. Олардың өздерінің рызықтары бар. Бірақ та мүмкін Алла тағала сен арқылы беруі мүмкін олардың несібесіне. Сол себепті ол үшін уайымдамау керек. Керісінше, әкешесіне кімде кім жақсылық жасайтын болса, Алла тағала оның рызығын көбейтемін дейді, және де ғұмырын ұлғайтамын дейді. Яғни, керісінше, әкешеге деген құрмет, оларға қарайласу, оларға жақсылық жасау, жылсыз сөйлеу, көңілдерін табу үлкен бір құшықтың бірі. Яғни, Алла тағаладан кейін тұратын осы мойынсынатын адамдар осы кімдер? Әкешелері. Сол себепті ақшам жетпей қалады деп қорқу керек емес, мүлдем олай емес. Дегенмен жаңағы сіздің айтқыңыз келіп отқан менің түсінігім бойынша ата-анамен тұру және олардың батасын алу, разы қылу отбасына бір береке, байлық алып келетін негізгі кілттің бірі. Әрине солай. Себебі әкешенің дұғасы қабыл болады, қайтарылмайды деген мағына бар. Егер де әкешеңді разы қылсаң, олар саған разы болып тұрса, көңілін тауып тұрса, олар сен үшін ең көп дұға қылатын адамдар солар. Олардың дұғасы қабыл болады. Иә, сенің жақсы болғаныңды қалайды, сол үшін кешке дейін түнімен күнімен дұға тілейді. Өзіміз шүкір әкешеміз тірі кезінде жолға шықсақ та, қай жерге барсақ та уайымдамаймыз, әкешеміз бар. Әйтеуір біз үшін артымызда дұға жасап отырған әкешеміз бар, сол үшін уайымдамай еркін сезінеміз өзімізді. Керісінше, әкешеміз қасымызда болса, үйде қалса. Иә, әрине, өйткені жаңа расымен өзіңіз айтып отырсыз ғой, ата дінімізде үш түрлі адамның дұғасы бірден қабыл болады. Соның бірі жаңа ата-ананың баласына жасаған дұғасы дейді. Расымен қайда барсақ та, әйтеуір не істесек те, қандай жұмыс жасамасақ та, сол кісілер тілеуімізді тілеп, батасын беріп үйден шығарды, сөйтіп шығарып салып отырады. Енді кейбір кісіде осы мәселені көп адамдар түсінбей жатты. Жаңағы жұмысым алға баспай жатыр, ісім өнбей жатыр, жұмысымда бір тапқан табысымда береке жоқ дейді. Енді осы орайда бұның жаңа мәселесін қалай шешеміз, бұл тығырықтан қалай шығамыз деген кезде, бір қарны тоқ, тоқшылықта өмір сүріп жатқан 50 адамды жинап алып, Құдай тамақ береді. Жақсы, енді одан сауап болса болатын шығар, бірақ негізі сенің жолыңды ашып, жаңағы жұмысыңның алға басуына себеп болатын олар емес қой. Үйде төрде отырған, шаңырақта отырған қара шал мен қара кемпір ғой. Сол кісілердің ата-ананың батасын алса, жаңағы сол кісілерді разы қылып көңілін тапса, сенің жұмысың алға басып, жолың ашылып, жаңағы береке орнай бастайды. Дәл солай. Осы мәселені көп жағдай түсінбей жатады адамдар. Енді бұл жерде кісілерді жинап батасын алу деген немесе ас беру деген мағынада, бұл жерде туысқандардың басын жинап ас беріп бәрі разы қылдыру. Бұл жерде Алла тағала айтады ғой, әкешіге және де туысқандарға жақсылық жаса дейді. Және де әкешің туысқандарды көргенді жақсы көреді ғой, қуанады ғой ол үшін. Сол себепті бұл жерде де ас беріп бүкіл туысқандардың басын қосу, ол да бір мағыналы іс деп ойлаймын. Жақсы, түсінікті. Енді Арды ханым, келесі сауалым сізге. Мысалы, жаңағы жас отбасы ата енесімен тұрайын десе, ата анасымен бірге тұрайын десе, бәрібір де келін мен ененің арасында бір кикілжің кедергі болып тұрады. Осы мәселеде не істеу керек? Келін мен ененің қарым қатынасын қалай шешсе болады? Бір кісі мысалы бұл эфирге дейін жаңа сұрап жатыр, әйелім анаммен тіл табыспайды. Сен не істесем болады? Екеуі алыстан сыйласқан дұрыс па, әлде бір жақындастырып шай ішкізіп
сөйлестіріп, татуластырған дұрыс па дейді. Жаңа мына кісі айтып кетті ғой. Құранда ол бұрыннан айтылған, бұрыннан жазылған нәрсе, психология енді дәлелдеп, енді көзін ашып, соны енді елге жеткізіп жатыр. Мысалы, дінге алыс адамдар психологияда осылай деген кезде, олар кішкене сенеді да, соған қарай бет бұрады. Дінге алыс адамды сен дінге тартамайсың, кішкене психология жағынан алып келсең, кішкене түсініктірек болады. Психологияда да жаңағы мына кісі айтып кеткендей, ата-ананың разылығы болмайынша, жаңа байлық береке болмайды деген осы қазір өте қатты дамып жатыр. Тектология дейді қазір, және әулеттен келетін ризық деп жатырмыз. Соның барлық қазір дәлелденіп жатыр. Себебі ата-анасымен қарым-қатынасы жақсы емес адамда, отбасында негізінде жаңағы ақшалай поток деген болады, сол жабық болады екен. Ол қанша еңбектен, қанша жұмыс жасап жатса да, оның бір әйтеуір кедергілер болып тұрады, олар қарай жылжи алмайды. Және де ата-анасына бейсаналы түрде өкпе реніші бар адамдар бар. Оны 30-ға 40-қа келген адам жаңағы уже осознанно дейді ғой, біледі, что ол өкпелей алмайды, жоқ, өкпем жоқ дейді да, бірақ түпкі санасында оның бала күннен қалып кеткен жаңағы өкпе реніштері бар. Соны айта алмайды, содан кейін ата-анасына ішінде сақтап жүрген нәрсе ол бәрі білініп тұрады. Содан кейін ол ата-ана да ол баладан өзін алшақтайды. Басқа балаға жақындау болады да, жаңағы өкпе реніші бар, өкпес қазандай боп айта алмайды, бірақ жаңағы көз бояушылық қой ол енді, көз бояушылық болып жүрген балаға ата-ана сезеді оның барлығын. Ата-ананы разы қылған отбасы міндетті түрде жаңағы берекеге кенеледі ғой. Ал енді екінші сұрағыңыз жаңағы ене мен келім қарым қатынасы, иә? Ол енді мен соңғы кезде өңкей жаңағы курстарым, марафондарым барлығы сол туралы болып жатыр. Ол өте мына әйел қауымының арасында 80% әйелдердің, қыз келіншектердің маған қоятын сұрақтары, проблемасы осы болып тұр да. Енемен тіл табыса алмаймын деп. Аха. Егер сол қыз келіншектердің барлығы білсе, енемен тіл табыса отырып, сіз бүкіл проблемаңыздың 90%-ын шешіп тастайтын түсінсе, ол кісілер жаңағы енесіне жабысып, келіндер таласар еді. Мен алам қолыма, мен алам деп. Қазір мысал үшін, мен де ата-енемді қолыма алғым келеді. Біз бірақ жаңа Алматы қаласына жақындағана биыл ғана көшіп келдік. Ол кісілер Таразда тұрады. Бірақ енді ол кісілердің жаңа бизнестері бар дегендей. Әзірге өз күнін өздері көре алады ғой. Иә, олар күнін көре алады, бірақ жаңағыдай жастарға ата-анамен тұрған, қалай айтсам болады, барлық жағынан өте тиімді. Ол жаңағы берекесі артады. Одан кейін сіздің үйіңізде бала шағаңызға қарап отыратын, тәрбие беретін, иә, ол кісілердің көргені көп. Олар живой энциклопедия деп айтуға болады. Ол кісілердің алған кезінде жаңағы білімдері, тәжірибесі, өмірлік тәжірибесі өте мол. Сондықтан енді мына мәселені айтқым келеді де, жаңағы келін мен ененің қарым-қатынасында келін мына мәселеге жаңағы көңіл бөлгені дұрыс та. Ана өзінің жаңағы аналық махаббатын бере алады, иә? Махаббаттың түрі көп қой, иә? Аналық махаббатты әйел ешқашан бере алмайды. Ол өзі ана болғанда түсінеді оны. Содан кейін мүмкін басылар. Мен ол ананың берген махаббатын бере алмаймын деп. Ал жұбайы ол өзінің жұбайлық, өзінің жаңағы міндеттері бар ғой. Жұбайлық міндетін атқаратын бөлек махаббаты бар. Оны ана бере алмайды ондай махаббатты, жұбайлық махаббатты, иә? Соны екі әйел бір еркек адамның жаңағы вниманиесі дейді ғой жаңағы. Көңіліне таласып, иә, екеуі бір ер адамның көңіліне таласады да, соны ажырата білген дұрыс та. Ене жаңағыдай жаңадан келген келінге соның бәрін түсіндіріп, жаймен айтса, келін деген жас бала ғой, ол бәрін түсініп, бәрін сіңіріп алады өзіне. Әрине, алыстан сыйласу деген ол дұрыс емес. Жас күнімізде барлығымыз бөлек тұрғымыз келді, жаңада еркіндікті аңсадық, бір как будто енеміз бір нәрсемізді тартып бізді түрмеге қамап қоятындай. Себебі жаңа айтып тұрмын ғой, оның бәрі тәрбие. Тәрбие. Ол бір жаңағы ертерек бізден тұрмысқа шыққан әпкелеріміз, көршілерімізден көрген нәрсенің барлығын адам түйсігіне жинай береді де, а өмір деген мынандай екен ғой, мені мынандай күтіп тұр екен ғой деген сияқты. Түйсігіне жиналған ақпараттар кейін содан кейін түртпектеп тұрады. Сондай болмас үшін бәрін ашық сөйлескен дұрыс.
Енді жаңа өзіңіз айтып жатсыз ғой, 70-80% әйелдер қауымынан осындай бір сауал келіп түседі деп. Сонда қыз не мәселе? Мысалы, біреуін айтыңызшы, қалай тіл табыса алмай қалады? Мысалы үшін қарап тұрсаңыз, әр отбасы ол бір бөлек мемлекет, иә? Әр мемлекеттің өзінің заңдылықтары бар, иә? Ол бір мемлекеттен шығып екінші мемлекетке келеді де, ол мына заңдылыққа бағынғысы келмейді. Өзінің үйіндегі заңдылықтарын өзімен алып келгісі келеді де, ал біздің үйде былай, ал біздің үйде былай болған, мен мамам былай жасаған деген сияқты көнгісі келмейді. Екіншіден жаңағы билікке талас қой, билікке талас. Ененің орнын басып алғысы келеді. Күйеуім менің айтқанымды тыңдау керек. Жаңағыдай, енем менің айтқаныммен жүру керек деген сияқты жап жас қыздардың проблемасы сондайды. Енем мені тыңдау керек, менің айтқаныммен жүру керек, күйеуім де мен айтқанын тыңдау керек деген сияқты шартты түрде ғой барлығы. Мен олардың тамағын жасап берем, үйін жинаймын, немере туып беріп жатырмын, бағып жатырмын. Олар маған еш нәрсе бермейді, есесіне маған билік керек деген сияқты да. Ал енді келіндер мына нәрсені түсінсе деп ойлаймын да, оларға бір кішкентай мынау секрет қой, құпия, соны ашқым келіп тұр. Енеге мама, мысалы үшін сізге тамақты дұрыс жасай алмай жатсың, е? Үйін дұрыс жиналмай жатыр, баланы дұрыс тәрбие бере алмайсың деп сізге жаңағы түртіп нұқып жатса, мә, мама, сіз қандай күшті істейсіз соның бәрін, сіз өте білімдісіз, сізге ұқсағым келеді. Болды ғой, ол анаға одан артық не керек? Келін саған ұқсағысы келіп тұрса, е? Үйреткісі келіп кетеді ғой, ананы былай істе деп ұрсып қана отырмайды. Біз сабақтарда сол туралы үйретіп айтамыз да. Енеңізге базарға бардыңыз ба, өзіңізге көйлек бір нәрсе алдыңыз ба, ренжіп қалмасын. Мынау сіздің үйіңіз, иә? Бөлек тұратын енелер, келіндерге айтатын ақылым да, мысалы үшін. Бұл да сіздің отбасыңыз. Менің үйіме енем қайта-қайта келе бермесе екен деген проблеманы айтады да, бөлек тұратын келіндер. Менің үйіме қайта-қайта келе бермесе екен, менің бөлек тұратын үйіме келіп өзінің жаңағы билігін жасап, маған өз заңдарын жаңағы талқыламаса екен дейді да. Мен сол кезде айтам, сіз керісінше, мама келіп тұрыңызшы, бұл да сіздің үйіңіз ғой, сізге арнап тапочка сатып алдым деп бір новый тапочка әкеп қойыңызшы, өз үйіңіз бұл, сіздің үйіңіз, мін киген кезде осыны киіп жүріңіз деп. Өз үйіңдей көрдің. Болды ғой, иә, ол анаға, ол одан кейін уже мысалы үшін, мен айтам, ененің қолына жеңісті беріңіз, таласпаңыз. На алаңға күресуге келген адам сияқты дайындалып, жаңа күйеуге шыққан қыздар енені жеңемін, көресіңдер деген оймен, мақсатпен келеді да. Жақсы, енді сөзіңізді бөлуге мәжбүрмін. Бізге хабарласып отқан сонау Қызылорда қаласынан төрде отқан ене болып отқан, иә. Апайымыз хабарласып отыр. Айта беріңіз, айта беріңіз. Қандай сұрағыңыз бар? Менің сұрайын дегенім, мына ата-ананы қолыма алайын десем деген тақырыпқа ойды айтқым келеді. Әрине. Менің жаңғыз балам бар. Сол жаңғыз баламды бағып, қағып, төрт балалы қылып өсірдім, өндірдім, өзімнің жасым 74-те. Бірақ сол балаларын тастап, кейінім 14 жыл отбасқан әке шешесінің үйіне қашып кетті. Қашып кеттім, содан келмей барғасын, әке шешесінің үйіне барғасын, бір жеттен кейін айырылам деп арыз берді. Сонан қазір бір жыл болды, әлі айырланмен жүр. Артынан мамаңды алып кел деп екі қызымды жіберіп едім. Ол екі қызымды я көрсеттік, я неғылмайды кеше жақында. Жасөспірімдер сотына арыз беріп бір жылда төрт балам бір-бірімен қауышып жылады. Енді сондай келіндерге қандай кеңес айтып, ата-ананы бақытты айтасыңдар? Менің жалғыз балам. Менің сұрайын дегенім сол, ондай келіндерге қандай кеңес айтуға тиістіміз? Келініңіздің ата-анасы бұдан хабардар ма? Жақсы, үзіліп кеткен екен. Түсінікті. Енді осы мәселеде. Бұндай негізі проблемалар көп, өткенімен бұған дейін де бірнешеуін кездестірдім. Расымен үшінші жақтың араласуымен келінің ойы өзгеріп, жаңа заттарын жинап, мінез қылығын көрсетіп, төркініне қайтып кетіп жатқан. Енді бұндай мәселе жаңа жеке консультацияға ажырасып жатқан, ажырасқалы тұрған келіншектер, үлкен жастағы әйелдер болады да. Оларға біз үнемі айтарымыз,
Ертең басқа күйеуге тисеңіз де, басқа ата-ененің қолына барсаңыз да, ол сіздің басыңыздағы проблема қайталана береді. Сіз 3 рет, 5 рет күйеуге тисеңіз де, сол сіздің күйеуіңіз бірінші күйеуіңіз сияқты болады тура. Енеңіз сол бірінші енеңіз сияқты болады. Себебі ол жерде проблема шешілмей қалды. Ол проблемадан қашудың қажеті жоқ. Оны ашып шешу керек, ашып айту керек. Упрекат етпей, кемсітпей, біреумен салыстырмай, өзін ойын. Мына келіндер тұрмысқа шыққан кезде жаңағыдай бір маска киіп алады да, өзін күшті көрсетеді. Өйткені үйінде айтты ғой, сен салақ келін деп айтады, тамақ істемейтін келін деп айтады. Сен давай үйрен деп сөйтіп жіберді ғой үйінен. Үй ол енді өзінің супер күшті келін екенін доказать ету үшін масканы киіп алады да, өзін күшті қып көрсетуге старат етеді. Ол қашан қойтып маскамен жүреді. Бір күні маскасы шешіледі оның. Ол шаршайды үйтіп жүруденше, ол өзін шынай болу керек, тұрмысқа шықтың ба, істей алмайтын нәрсені, маматай, мен мынаны істей алмаймын, маған үйретіңізші, маған қолға біз көрсетіңізші, жаңа, қалай қолғанат дей ма, сондай болыңызшы, маған сырлас болыңыз, енемен бірге тұрып, енемен құрбыдай араласқан, ол әйелдерге өте тиімді. Өйткені сіз көп жағдайда жаңағы күйеуіңнің разылығын алмасаң, жаңа жұмаққа кірмейсің деп жатыр ғой. Күйеуіңнің разылығын алу не всегда легко ғой. Мысалы үшін, сіз анаңызбен, енеңізбен құрбыдай жақсы сырлас болсаңыз, через ене күйеуіңіздің разылығын алу өте оңай. Демек бәрі бір-біріне байланысты ғой жаңа. Конечно, байланысты. Енеңіздің разылығын алсаңыз, күйеуіңіз разы болуы мүмкін. Күйеуіңіз разы болса, онда Алланың алдында міндетіңіз атқарылды. Иә, дінде де солай емес па, иә? Алланың разылығын алмаған ер адам. Бізге тағы да хабарласқан көрерменіміз бар екен, рұқсат болса қосайық. Мен сіздерге айтайын дегенім, мен Қызылорда қаласында тұрамын. Өзім 7 жылдың қызымын, 68-демін. Үш келінім бар, негізі 4-4 қызым бар. Соңғы кенжеуімде келіншек жоқ. Негізі мен сіздерге айтайын ба, негізі енеге де қалай айтқым келеді. Үйіңе келген қызға жақсылап қарасаң, бұл ешқандай енді ішінде бар шығар жағдайда. Бірақ сол келіндер жақсы аналық көңілмен қарсы алсаң, олар саған еш уақытта қарсы келмейді деп ойлаймын мен. Өйткені менің өзім үш келінім бар. Үшеуін де келгенде аналық көңілмен таза қарсы алдым. Үшеуі де маған тура өз қыздарымдай енді қалай айтсам болады, шүкір Аллаға. Қызымдай көремін дейсіз ғой. Мама үйге кетеңізші, мама кетеңізші деп жаңағы тәпішке тұр ғой, қалат көйлегінді алып қойды үйлеріне. Мама кроваттарында тұрып қойды. Мама, мынау сіздің бөлмеңіз, кеп тұрыңызшы, сізді үйлеріне жақсы көреміз дейді. Мен соған қуанамын, бірақ әлі ешқайсының қолына барып тұрған жоқпын, бірақ бәрін өзім қолыма түсірдім. Өзім 41 жасымда жесір қалдым. Сөйтіп 8 баланы асырадым да, келіндерге салмақ салмайын деп өздерін бөліп-бөліп жібердім құлындарбай. Бірақ Аллаға шүкір сол көрген бейнетімнің зейнетін айтып сіздерге мақтанғым келеді. Негізі ешқандай келін, ешқандай қыз жаман емес. Өйткені өзім 4 қыз тәрбиеледім, 4 үйдің келіні. Оларға айтамын, енеңді сыйла. Ал өз келіндеріме келген кезде айттым, мені сыйласаңдар күйеулерің сендерді өлердей жақсы көреді дедім, рас па? Сондықтан олар мені сыйлайды. Әр үйде бір-бір бөлмем бар, бір-бір тәпішкім бар, бір-бір көйлегім бар. Оған дым күмәндарың болмасын. Мына хабарды тыңдап тұрып қатты қиналып кеттім. Кейбір енелер де дұрыс емес қой енді. Ол келінге қызыңдай қара. Қызың айтады біреулер, сен өйтіп айтпа, келін еш уақытта қыз болмайды дейді. Жақсы, рахмет өз пікіріңізге, ақыл кеңесіңізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Керемет, иә. Енді шынында таяқтың екі ұшы бар ғой, жаңағы тек келіндер ғана емес, енелерден де кінәрат болып жатады. Мысалы, ерге, сіздің анаңыз келіндермен қалай қарым қатынас жасайды? Өз қызындай көре ме, әлде келіндей көре ме деген сияқты ғой. Енді анам құдайға шүкір педагог болғандықтан баланың мінезін танып қалған, өздері енді психологиядан да хабарлары бар. Тәрбие жағынан жақсы тәрбие бере алады деп деген ойдан. Оған ешқандай күмәнім жоқ. Және де әке шешем өте ризамын. Көптеген қиын жағдайларда өзіміз не істерімізді білмейтін жағдайға келген кезде осы әке шешемізге барып ақыл сұраймыз. Ондайда да екі жақты да кей кезде бір
şişemiz iki jaktın da köngülün tabuğa mänzür olup kaladı. Endi ol üçün keşirim sürayız, bırak da sonday jağdaylarda da akeşenin kadirin tüsünüp kalasında artıqşılığın. Negizde ol şişerde men emes, sol akeşemiz oturğan dürüst bolar et de, degen oydamın da. Negizde sol kişiler köbirek kenges aytıp, akıl aytat dep oylaymdı. Endi ol jer bolmasa da biz solardı. Mısalı, joldasıñız жаңа алғаш келін болып түскен кезде үй шаруасында бір нәрсені білмей қалып жатса, қолына келмей қалып жатса, анаңыз не деуші еді, қалай үйретуші еді деген сияқты. Осы мәселеде не дейсіз? Біздің шешеміз ашығынан айтады анамыз. Білмеген нәрселерді айтыңдар, іштеңе жоқ, үйретеміз, ода тұрған іштеңе жоқ деп ашығын айтады. Енді негізі көп араласпаймын, білмеймін үйде қандай қарым-қатынаста болатынын мен жоқта, бірақ мен барда әйтеуір бәрі шүкір жақсы. Әйелдер бөлек мемлекет. Иә, олардың жеке қарым-қатынастарына араласа көрмейміз де көбінесе. Сол себепті көбінесе далада жұмыса жүргеннен кейін үйге келген кезде әйтеуір бәрі жақсы болып көрінеді бізге. Шүкір солай болсын. Солай көрсін жерде кезде. Иә. Бізге енді WhatsApp-қа келіп түсіп жатқан сұрақтар өте көп. Солардың бірін оқып берейін. Ата-енеммен бірге тұрғым келеді дейді. Үйде ақыл айтатын үлкен кісілер болса, біз көп нәрсені білмейміз ғой деп, енді жас отбасылар ғой. Бірақ ата-енем бірге тұрғылар келмейді бізбен дейді. Бұл жағдайда не істеу керек? Расымен кейбір енелер бар, шынымен де жаңағы бөлек шығарып жіберетін. Өзінің баласымен, келінімен тұрғысы келмейтін деген сияқты. Енді ата-ананың қалауы солай болса, сіз оларды мәжбүрлеп бірге тұра алмайсыз ғой. Мына баласымен келіне тұрғысы келіп тұр. Үлкендердің ақылына мұқтаж. Енді ақылына мұқтаж болса, бірге тұрмаймыз десе, тұру міндет емес қой енді. Ақылын сұрау үшін өзі барып тұрса, көңілдерін іздеп тұрса, ақылдарын аямай береді ғой деген ойдамын. Бірақ қараңызшы, бұның да астына үңілу керек сияқты. Не үшін тұрғысы келмейді? Ол да мәселе. Енді кейбір енелер бар, ұлын келінен қызғанады. Иә. Ондай да бар. Болмаса кейбір енелері бар, келінін жақтырмайды. Сол себеп тұрғысы келмейді. Бөлек шығарып жібереді. Болмаса кейбір отбасылар бар, жаңағы мына екі жас қашанғы бізбен өмір сүреді, бізге қашанғы жалтақтайды, өздерінің жауапкершілігі өздерінде болсын деп те бөлек шығарып жіберіп жатады. Осы қаншалық дұрыс? Енді ондай да тәрбиелік маңызы бар шығар. Енді әр ата-ана өз баласын жақсырақ біледі шығар. Ондай тәрбиелік мағынамен бөлек шығарса, өздері біледі, сол дұрыс шығар деп ойлаймыз. Ал егер де алыстан сыйласайық деген ниетпен болса, онда негізі бірге тұрып кейбір кикілжіңдерді ертерек өтіп алған дұрыс па деп ойлаймын да. Ол болады, түсініспеушілік болады. Былай айтқанда уақыт керек те оған. Сол себепті сол уақытты бекерге құртпай, жеке тұрып, бірге тұрып, қандай да қиыншылықтардан бірге өтіп, бірге тұрып кеткендер жақсы. Мәселен, басын ашып шешіп алу керек қой сол жерде. Сол дұрыс деп ойлаймын. Енді бізге тағы да хабарласып жатқан көрерменіміз бар екен, рұқсат болса эфирге қосайық. Кеш жарық, тыңдап тұрмыз, қандай сұрағыңыз бар? Сау болыңыз. Уағалейкум ассалам. Сау болыңыз. Қарашы. Болашақта жобайым іске басталды. Орыс болды. Тек қана ата-анамды қолыма алайын деп отыр. Жақсы, түсінікті. Енді мен түсінгенім бойынша жұбайы, жолдасы, басқа ұлт өкілі. Сол кісілердің ата-анасын алайын десе, қалай ыңғайсыз болмай ма деген сияқты. Есесем болады деп тұр ғой енді. Демек қайын жұртымен тұрғалы жатыр ғой. Түсінбедім жалпы негізі. Сол сұрақ кішкене түсініксіз болды. Или әйелім ата-анамды қолына алғысы келеді деді ма? Өз ата-анасын ба, кімнің атасын алайын деп жатқанын түсінбей қалды сол жерде. Ол басқа ұлт болсын, қай ұлт болсын, ата-ана барлық жерде ата-ана ғой. Жұбайы өзге ұлт өкілі екен, бірақ жігіттің ата-анасы емес, қыз жақтың ата-анасы келіп осы отбасылармен бірге тұрсақ дейді. Енді қалауы сондай болса, онда тұрған ешнәрсе жоқ. Егер ата-анасы қолдап тұрса, басқа ұлттың қызын алғанға батасын беріп тұрса, оның ата-анасымен тұрғандай ешнәрсе жоқ деп ойлаймын. Жақсы, енді шешімді өздеріне қалдырайық. Тағы бір көрерменіміз былай деп жолдап жатыр сұрағын. Сәлеметсіз бе, біздің үйге үш келін түсті, үшеуі де бөлек тұрады. Себебі анам тұрмаймын деген адамды қинап ұстай алмаймын деді. Сол сөз ұнады ма, бәрі бөлек тарап кетті дейді. Мен сол үшін келіннің үйіндегі біреуіне қайынапа, біреуіне қайын сіңілімін. Бөлек тұрса да өздер арасында келіп, тойларға ас бергенде келмейді дейді. Кінә кімде? Сонда есімім құпия болсын дейді, жақсы көрерменіміз, есімі құпия. Ал балдары ауырса ата жесіне әкеп тастайды. Бірақ мен оларға үнемі сендер қартаясыңдар деп айтам, бірақ ренжіп айтамын. Ата-анама өзім қарап отырмын. Демек
сол отбасының қызы ғой жазып жатқан, мен түсінгенім бойынша. Енді бұл жердегі ең басты мәселе ер адамның қателігі деп ойлаймын. Себебі ер адам болғаннан кейін өзіне жауапкершілікті алып, сонда шешімдерді қабылдауда мұқият болу керек деп ойлаймын. Бұл жерде енді ұлдарының қатесі деп ойлаймын енді. Сен не істеу керек те, енді Құдайдан қорқып, әкешісінің разылығын табу керек те болар. Жақсы, көрерменімізден тағы бір сұрақ қояйын сізге қатысты. Мені келісіммен алып қашты, бірақ қазақтың салтымен той жасамаса да беташар болу керек еді ғой. Беташарым да, тойым да, құдалығым да болмады. 3 жыл болды үйленгенімізге, бірақ ата-анамыз бір-бірін көрген жоқ. Екеуміз де бір қаладанбыз дейді. Бұл мәселеде қандай кеңес берер едіңіз? Не істеу керек? 3 жыл болды, екі жақ бір-бірін көрген жоқ, танымайды деген сияқты. Енді бұл мәселені ашып айту керек. Егер де өздері разы болып неке қиған болса, некелері дұрыс. Жалпы. Бірақ әкешенің батасын алып, таныстырып, 3 жыл болды. Яғни бір-бірінен жақсы таныды, жақсы тұрады деген сөз ғой енді. Бір-біріне сай болып тұр ғой енді. Сол себепті ата-анасын таныстырып, ата-анасын таныстыруға уақыт келді деп ойлаймын. Енді жаңа айтып жатырмыз ғой, ата-анаға құрмет, ата-ананың қолында тұрсаң, бір береке дарып шаңыраққа, байлық келе бастайды, ісің оңынан жүріп, жаңа жұмысың алға басады деген сияқты мәселелер. Енді бұл мына қазақтың бір ауыз сөзімен айтқаны осы шығар, қарты бар үйдің қазынасы бар деп. Енді қарты бар үйдің қазынасы бар деген жаңағы тек қана қазына, байлыққа ғана емес, бұл ақыл жағынан, рухани тұрғыдан да өмірді көрген деген сияқты мәселелер ғой. Енді кейде мынау отбасылар бірге тұрған кезде баланың көңіліне қарайды. Келіннің кейде қас қабағынан байқап қалып, өзі ыңғайсызданып, енді сендер бөлек шығарайын деп едім деген сияқты бір шешімге келеді, тоқтамға келеді кейбір ата-аналар. Осы мәселеде бетін жылы жауып, балаларды бөлек шығарып жіберген дұрыс па, әлде ашығын айтып сөйлескен дұрыс па? Әрине, ашығын айтып сөйлесу керек қой, не ұнамай жатыр ол? Ұнамағандықтан бөлек шығарып жіберген бөлек, ал егер балалар жұмыс жасасын, болашақ олардың қалада ұстамайын деп жіберген ол бөлек нәрсе. Сондықтан ашық сөйлескен дұрыс. Не ұнамай жатыр сізге? Жаңа келін көңіліңізден шықпай жатыр ма? Жақсы, осы тұрғыда келіндеріңіз айтсын, бізге хабарласып отқан бір көрерменіміз бар екен, рұқсат болса қосайық. Кеш жарық, тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба? Саламатсыз, қандай сұрағыңыз бар? Мен мына тақырыпқа байланысты өзімнің басынан өткен бір мәселені айтайын деп едім. Жақсы. Мен бұдан біраз жыл бұрын, 10 шақты жыл бұрын бөлек шығып кеткен ата енемнен. Біз семьяда 5 келінбіз, жалпы мен екінші келінімін. Менен кейін 2 келін түсті, содан кейін мен үй салып, өзім күйеуіммен екеуміз бөлек шығып кеттік, бала шағамызды алып. Сол кезде мен енем батасын бергісі келген жоқ, баламды алып баратын, қызметтен кетіп баратын, қызметті сауға жасамау үшін кетіп баратын дегенде қалып, жақтырмайсы мен бөлек кетіп баратқанымды. Бірақ ол үйде біз 3 келін болып отырып, бір күні бірдеңе шығады, сол 3 келін бір үйде сыймайды ол қалай болғанда да. Өз үйіміз дайын болғасын, мен сол батасын алмай шығып кеттім сразу. Бірақ айтып кеттім, мен бөлек тұрамыз, келіп тұрамыз, немерелеріміз әкелеміз, қалаған кезіңізде біз үйге барып демалып кетіңіз деп. Қолыма да алғым келген, бірақ сол кезде бір түсініспеушілік болды араларымызда. Мен бөлек кеткенде ешқандай жаман ойым болған жоқ, тек өз үйіміз, өз күйіміз, бала шағамыз үйінде өстім деген бір немен де, өз шаңырағымызда отырайық деген. Мен артымда да екі келім болды. Жақсы, түсінікті, иә. Рахмет пікіріңізге. Менікі дұрыс па, әлде мен күтуім керек пе, қашан енем түсінеді, қашан сол батасын беріп өзі шығарады, сол жайын сұрайын деп едім. Жақсы, рахмет. Түсінікті деп ойлаймын. Батасын алмай кетіп қалдым. Енді ол бірнеше жыл бұрын, даже 10 жыл бұрын болған нәрсеге бұл кісі өзін кінәлау сезімі әлі бар ғой өзінде. Әлі өз өзін кінәлап, өзін сол үшін жек көріп жүрген бір сезімдер бар сияқты. Көңіл орынды емес, тыншымайды. Болар іс болып кетті, 10 жыл бұрын болды. Қазір ата-енесімен қатынасы жақсы болса, бұл кісі қазір соның бәрін енді түсінген болса, оны қазбалаудың қажеті жоқ.
өтіп кеткен нәрсеге. Егер сол кезде айтылмаған сөздер болса, енесіне жаңағы бір ренжіп кетіп қалған ба, сондай бір сезімдер болса, оны, конечно, айту керек. Жұмсақ, әдемілеп, сол кезде осындай болған соң мен осындай істеп едім, балалықпен деген сияқты басын ашып алған дұрыс. Бірақ өзін кінәлаудың керегі жоқ. Жақсы, түсінікті. Енді Ерке, мысалы, арасында жаңа ата-анам келіп тұрады дейсіз, келген кезде не өзгереді? Ол кісі басқа үйде болса не өзгереді? Мысалы, ата-анаммен жаңағы бірге тұрғанның пайдасы қандай? Бір осыны айтып беріңізші. Өзіңіз байқаған. Өзім байқағаным, ең басты әкешем үйде қалған кезде қайда шықсам да уайымдамай шығатын болды. Әкешем бөлек тұрған кезде әрдайым бір іс бітпей қалған сияқты болып жүрді. Андай бір жүрегің орнықпай, бір өзіңде көңілің толмай, сондай бір көңілсіз күйде жүресің. Енді жеке енді әркімнің сезімдері ғой енді. Бірақ үйде әкешем келген кезде, біреусі келген кезде, не шешем, не әкем, үйім бір нұрланып, бір көңілді болып қалатын сияқты өзіме. Берекелі шаңа. Береке кіріп, бір жақсы болып қалатын сияқты да, үйге асығып тұрасың. Бірақ білмеймін неге екен, дәл сондай уақыттарда бір жұмыстар көбейіп кетеді ғой, келе алмай қаласың. Білмеймін неге екен, бір сондай бір заңдылықты байқадым. Сынақ қой ол сізге. Иә, ол да бір сынақ шығар енді. Сол ой салып жүр неге екен, соны ойланып жүрміз кейін кезде. Яғни тек пайдасы бар, зияны жағы жоқ. Тек пайдасы, зиянын көрмедік, шүкір, көрсетпесін ғой. Енді келіндерге қандай пайдасы бар? Енді бірге тұрғанның. Әлде зияны көбірек пе? Енді қай жағынан қараса, егер әйел адам тек қана жаңағы үйдің шаруасындағы тірлікті, ыдыс аяқ, тамақ пісіру, үй жинау деген сияқты тұрғыдан қараса, олар қиындық құсатып көруіне әбден мүмкін де, бірақ ол жағынан қарамау керек қой. Шынымен де ата ене келген кезде үйдің берекесі кіріп қалады. Жаңағы бар етімізді шығарып, тыққан-пыққан продуктыңды, тәтті-пәттіңді дастарханға қойып, мысалы үшін барымызды салып, берекеміз кіріп қалады кәдімгідей. Бала шағамызда жаңағыдай апа ата келді деп, соларды бір жерге апарып қыдыртып, бір нәрсені көрсетіп, соларға бір нәрсе жаңа қызығушылығын артады да бала шағаның. Соларға бір жақсы әңгімелер айтып, ол кісілер жаңағы біздің кезімізде шежірені айтып, аталарымыз сөйтіп жатады. Оның бәрі тәлім тәрбие ғой, әрине берекеміз кіреді. Ол күнделікті істеп атқан тамағың, күнделікті жуатын ыдысың, күнделікті жинайтын үйің, ол бір екі адам қария кісі келгеннен сенің жұмысың көбейіп кетпейді, сенің еш былай шаршап қалмайсың да одан, соны түсіне білу керек та. Енді осы бір сөздеріңізге тұздық болсын, кішкене бір қосып өтейін. Жалпы бірге тұрудың пайдасын зерттеп қарасам, өз басым өте көп екен. Неге десеңіз, біріншіден келін, жаңа түскен келін отбасының әдеп ғұрпын салтын білмейді ғой, қандай ұстаным ұстанады деген сияқты. Бірге тұрса, осының барлығын енесі ұстаздық етіп, сол отбасыға өлетке жаңа тастай батып, судай сіңіп кетуіне тез себеп болады екен. Сол шаңыраққа еніп кетуіне. Және екінші бір пайдасы, қолынан келмейтін білмеген нәрселерін үнемі енесі үйретіп жүреді қасында. Және үшінші бір пайдасы, әулетке келген үлкен адамдармен, ағайын туыс бауырлармен, жаңағы жекжаттармен деген сияқты қандай қарым қатынаста кімге қалай сөйлеу керек, қандай әдеп сақтау керек, осы нәрселерді енесіне қарап үйренеді екен. Және төртінші мәселе бұл баласы ата әжесінің мейіріміне, махаббатына бөленіп қанық болып өседі екен. Ол бар. Ата әженің тәрбиесін көреді екен. Және бесінші бір пайдасы, жеке қалған кезде мына енді ер адам түзде болады, жұмыспен сыртқа кетеді ғой енді өзіңіз сияқты. Ене мен келін жеке қалған кезде сырласып, сұхбаттасып, бір-бірін жақыннан бір танып, түсініп, екеуінің арасы жақындай бастайды екен. Жаңа подружка деген сияқты ғой екеуі. Және тағы бір пайдасы, бағана айтып өттік, енесінің көңілінен шығып жүріп разылығын алса, күйеуі разы болады. Күйеуінің разылығы бұл Алланың разылығы дедік. Енді осы мәселелер негізі бірге тұрудың өте пайдасы көптігін дәлелдейді. Расымен де бұл ата-анадан қашудың керек жоқтығы. Бізге енді берілген уақыт санаулы ғана қалды. Ойды бір қорытындыласақ, қазіргі жастарға, не болмаса келіндерге айтар өсиет ақылдарыңыз болса, кеңестеріңіз болса, мархабат бір қысқа қайырсаңыздар. Ереке. Жаңағы қарты бар үйдің қазынасы бар деген менің түсінігімде діни түсінікте, яғни ол әкешенің тірі болуы жәннаттың есігі ашық болуы дейді. Жәннаттың өзі бірнеше есігі бар, соның біреуі әкешенің разылығын тауып жәннаттың есігінен кірген болған.
Ал эгер де бир күндөрдүн бир күнүндө бир кыса пайгамбарга келип мен үлкен бир күнө жасап койдум дейт да. Сонда ал не дейт оган? Акешин тири болсо соларга жакшылык жаса дейт да. Яны акешин бар болуу жаннаттын эсиги ашык тургандыгын мүмкүндүк. Мүмкүндүк ал үлкен мүмкүндүк. Сол сыйфол мүмкүндүктү өткөзбөө керек. Осындай. Сизде? Энди менин айтатыным, мисалы энелерге биз айта алмайбыз, биздин кугумуз жок. Энелерге вообще жаштардын өзүнүн ата-анасына, ата-анага, кария кисилерге өзүнүн баласынан акыл эстегенден артык жаңагы не жок. Корлук жок. Корлук, ия, корлук жок. Одан боль это өтө ауыр тиет да, өзүнүн баласынан акыл эстеген. Себеби биздин жаштарыбыз казыр окуган, токуган, шетелге барып окуган, өздөрүн өтө акылды санайт да. Жаңагы ауылдан чыккан, сиыр багып жүргөн, кой багып жүргөн кария шалдар, кемпирлер, алар түк билмейт, сиздердин кездеринде заман ондай болмаган деген сыяктуу акыл үйрөткүсү келип турат. Он сону жасамаган дурус. Казыр мисалы үчүн энди мына эгде кисиде жаштагы айелдер коңгуроо чалып энелерге акыл айтып аткан. Мен мисалы үчүн ондай эне кисилерге акыл айта албайм. Ол эне кисилерди да жаңа сабакка катыш деп айта албайсың, өйткени алардын болду уже ары карай кетти. Тек гана жаштарга, келиндерге айта алам. Мына калай айтсам болот. Мына жердеги гүлдү бирөө таптап басып кетсе, ол сол таптаган адамга өкпелеп, өзүнүн жупар ийис чыгаруун дугарып тастамайт. Болду, мени бирөө таптап кетти, мен соган ренжип деп, мен жаман ийис чыгармайт, ол сол жупар ийисин чыгарууну дугармайт. Мына жаш келиндер сондай болу керек да. Бирөөгө өкпелеп, жаңагы бирөөгө не кылып, өзүн басып тастамау керек да. Сураудан уялмаңыздар. Жас келиндерге айткым келет. Билмеген нерсеңиз. Билмеген нерсеңизди сурай бериңиз, сурай бериңиз. Мынау калай болот, мынау дурус па? Көрсөтүп бериңизчи, көмөктөшүп бериңизчи деп. Мен баарын билем, мен баарын жасай алам деген жа маска менен жүргөн өтө дурус эмес дүйнө да. Одан да сурай бериңиз, сурай бериңиз. Эне деген өзүнүн тәрбиесин, өзүнүн акыл айткандан ол өзүнүн бийлигин сезинет сонда. Өзүнүн жеңисин сезет. Энеге колуна бийлигин өзүнүн жеңисин берсеңиз болду, ал кисиге башка эч нерсе кереги жок кой. Курмет дегениңиз, сыйлаганыңызды билдирсеңиз болду гана. Керемет. Энди бизге берилген убакыт осы менен өз маресине жетти. Жалпы өтө өзөктүү маселе кой бул, өтө аукумду. Казсаң арты чыга берет. Бизге энди WhatsApp желисине жаңагы сурак жолдоп жаткан көрөрмендерибиз өтө көп, хабарлашып жаткандар да өтө көп. Энди бир нерсени түшүнүү керек сыякты. Жалпы шынайы бакыт деген жаңағы ақшада емес, дүние байлықта емес, шынайы бақыт бір қара шаңырақтың астында тұрып, төрт көзің түгел боп, ойнап, күліп, ата-енеңмен жаңағы сырласып, сөйлесіп, соларға сәлемін салып, разылығын алып, батасын алып жүрсең, бір жаңағы ата-әжесі немересімен ойнап, күліп деген сияқты, әйтеуір бір тату-тәтті өмірдің сондай бір салтанатын, сарайын құрсаң, сол шынайы бақыт деп ойлаймын мен. Бізге алтын уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге үлкен алғыс білдіреміз. Енді құрметті көрермендер, бүгінгі тақырыбымыз сіздерге пайдалы болды деп ойлаймыз. Көкелеріңізде жүрген бір қандай да жауабын таппай жүрген сауалдарыңыз болса, соған жауап тауып шешім шығарды деген де ойдамыз. Ендеше жаңағы ата-анасын қолына ала алмай жүрген адамдар болса, қандай жолмен болса да разылығын алуға және бірге тұруға тырысыңыздар. Өйткені ол үлкен береке, қарты бар үйдің қазынасы бар деп бекер айтпаған дана халқымыз. Сондықтан да әрбір отбасында береке болсын, бақыт, байлық болсын дегім келеді. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.